Мемлекеттік бағдарлама аясындағы нақты нәтижелер мен ілкімдістер. Алматы облысында атқарылған ауқымды жұмыстар тізбегі. Барлығы біздің хабарда. Армысыздар, эфирде жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасы. Студияда мен Айзада Оразалы. Жұмыспен қамту жол картасы бойынша Алматы облысында 1051 инфрақұрылымдық жоба жүзеге асырылмақ. Оның 451-і әлеуметтік мәдени нысандарды қайта қалпына келтіру мен салуға бағытталады. Сондай-ақ 118 тұрғын үй коммуналдық шаруашылық нысаны, 363 инженерлік көліктік инфрақұрылымы, 119 елді мекендерді абаттандыру жобасы жолға қойылған. Інге тыққан індет, аяқ асты басталған карантин көп мәселеге басқаша көзбен қарауға түрткі болды. Әсіресе денсаулықтың қадырын түсіндік. Медицина қызметін мұғымдап, дәрігерлерге қолайлы жағдай жасау мақсатында облысымызда мардымды жұмыстар басталды. 5-1-дей жаңа дәрігерлік амбулатория салынбақ. Құрылыс Еңбекші Қазақ, Ле, Көксу, Қарасай және Панфилов ауданында жүріп жатыр. Жұмыспен қамту жол картасы аясындағы жоба құрылысына 400-ден аса адам жұмылдырылған. Оның 250-і жұмыспен қамту орталықтар арқылы қабылданған. Сондай-ақ атаулы жоба негізінде өңірде тағы 5 медициналық нысанға күрделі жөндеу жасалмақ. Тілші толықтырсын. Бірі облыстағы ең ірі перинаталды орталық, аумағы 18 мың шақырым, 7 блоктан тұрады. Соңғы 28 жылда мардымды жөндеу көрмеген, енді жұмыспен қамтудың жол картасы аясында жаңғырып жаңарып жатыр. Орталық құрылысына 135 еңбек күші жұмылдырылыпты. Барлығы Талдықорған тұрғындары. Мердігердің айтуынша, құрылысқа сапалы өнімдер қолданылуда. Оның 90% отандық. На сегодняшний день у нас завершены работы блоки А, А1. Бүгінгі күні А және А1 блогының жұмысы толықтай аяқталды. Қазіргі уақытта Д, Е, Ж блоктарының ішкі күрделі жұмыстары жүріп жатыр. Су, жылу, вентиляция және кәріз жүйесі ауыстырылып жаңартылуда. Нысанның бұл бөлігінің жұмысы 45% орындалды. Негізгі келісім шарт бойынша осы айдың соңында бітуі тиіс еді. Бірақ пандемияға байланысты жыл соңына дейін мерзімді ұзарттық. Күрделі жөндеуден кейін медициналық мекеме қызметінің сапасы жақсарады. Бұған мекеме басшысы сенімді. Себебі жаңа қондырғы жаңарған ғимараттың өзіндік әсері болатыны анық дейді ол. Эпитақуалға байланысты мекемеде қосымша провизорлық бөлім құрылады. Капитальный ремонт бірге бізден кислородный станция қойып, өте бір жақсы көмек көрсетіп жатырмыз. Осы жаңа жылға дейін осы ремонтты бітіріп, құдай бұйырса өзіміздің ғимаратымызға кіреміз деген ойымыз бар. Бүгінгі таңда дорожная карта занятости менен 5 нысана бізде капремонт өткізіліп жатыр. Оның ішіндегі ең ірі біздің областной перинатальный центр. Жаңа салынып жатқан біздің нысаналар 5-еу. Оларда жұмсалған қаржы 1 миллиардтан астам. Ол дәрігерлік амбулаториялар. О ең ірісі ішіндегі Іргелі ауылындағы Қарасай ауданындағы салынып жатқан 100 адамға посещениеге арналған дәрігерге амбулаториямыз. Жалпы мемлекеттік бағдарлама негізінде құрылыс өңірде жүйелі. Денсаулық сақтау басқармасы басшысының айтуынша, медицина мекемелеріндегі құрылыс үнемі бақылауда және жыл соңына дейін барлық жобалар уақытылы аяқталады деп уәдесін берді. Меруерт Қыдырбайқызы, Ануар Амангелдинов, Жаслан Шымкенже, Жетісу телеарнасы. Еңбекші Қазақ ауданында да еңбекке тартылғандар аз емес. Биыл аймақта 109 нысан салынып, қайта жөнделмек. Қазіргі уақытта жоспарлы жұмыстың 80% аяқталған. Жыл соңына дейін толықтай ел игілігіне берілмек. Аталмыш мекендегі жұмыспен қамту жол картасы 2020 бағдарламасының қарқыны туралы әріптесім тарқатады. Бұл Есік қаласындағы мәдениет үйі 15 жылда алғаш рет күрделі жөндеу жүргізіліп жатыр. Қалпына келтіруге облыстық бюджеттен 549 миллион теңге бөлініпті. Мердігерлер құрылыс жұмыстарын толық 90 айында аяқтамақ. Жұмыспен қамтудың жол картасы халық тыныс тіршілігіндегі барлық саланы қамтиды. Білім беру бас торында. Биыл ауданда 46 нысан ағымдағы жөндеуден өткізілуде. Оның ішінде Есік қаласындағы 1500 орындық оқу орны мен Аймен ауылындағы орта мектеп ғимараты да бар. Бізде жұмыспен қамту жол картасы бойынша 46 білім беру, 3 денсаулық сақтау, 2 мәдениет нысаны, 10 тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы және 46 жол инфрақұрылым объектілері көрсетілген. Қазіргі таңда жұмыстар өз ретімен жүріп жатыр. 80% аяқтадық. Қолданысқа да берілді.
Мынау ауданда салынып жатқан топтық су құбыры аймақтағы ең ауқымды жоба. Іске қосылса, жалпы 105 мың халқы бар Есік қаласы мен 8 ауылдық елді мекенді сумен қамтамасыз етеді. Құрылыс жұмыстары 2022 жылға дейін жалғасады. Біз 2020 жылдың мамыр айында сүзгі станциясы мен топтық су құбырының құрылысын бастадық. Жалпы жоба құны 4 миллиардтан астам теңге болады. Қазіргі уақытта 2 миллиардтан астам қаражат бөлініп игерілуде. Біз құрылысты бекітілген кестеден бұрын орындап жатырмыз. Жалпы аудандағы әлеуметтік және инфрақұрылымдық жобаларды жүзеге асыруға облыстық бюджеттен 8 миллиард, ал жергілікті бюджеттен 7 миллиард теңге бөлінген. Құрылыс аяқталғаннан кейін ауданда 250 тұрақты жұмыс орны құрылмақ. Медет Жұмабай, Адел Ақжаркенова, Ербол Атантелов, Жетісу телеарнасы. Жұмыспен қамту жол картасы аясындағы жауапты жұмыстар Сарқан ауданында да саябырсыған жоқ. Бағдарлама бойынша 54 жобаны іске асыру жоспарланған. Қазіргі таңда ескірген ғимараттар жөндеуден өтіп, балалар ойын алаңдары жаңартылды. Тозған жолдар мен инфрақұрылымдар ретке келтірілді. Бюджеттен бөлінген қаражат тиімді игерілуде. Ауданда 36 жыл бойы қаңырап тұрған мәдени нысан қайта жаңғырды. Қарабөгет ауылындағы бұл ғимарат құрылысына 260 миллион теңгеден аса қаражат бөлінген. 220 орынға арналған нысан заман талабына сай жабдықталып, халқын рухани демалуына жағдай жасалды. Мердігерлер осы қарашаның ортасында қолданысқа беруді жоспарлап отыр. Мамандардың айтуынша, мұнда 4 үйірме ашылып, 11 адамды тұрақты жұмыспен қамту көзделген. Концерттер болсын, басқадай бір жағдайлар болсын, соған дайындалып, ауылдың береке бірлігіне де бәріне жақсы ғой, соған қуанып атырмыз. Келесі жылы Көктерек ауылдық мәдениет үйінің жобалау сметалық құжаттары жасалып атыр. 2022 жылы Алмалы ауылдық мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткізсек па деп жоспарлап отырмыз. 23 жылға Пограничник ауылдық мәдениет үйін күрделі жөндеуден өткізсек па деп жоспарымыз бар. Жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен аудандағы ескі жолдар жаңарып, инфрақұрылымдар реттеліп, заманға сай балалар ойын алаңдары орнатылды. Сарқан қаласында 24 көп қабатты тұрғын үй ауласы бар. Биыл оның 9-ына балақайлар үшін жаңа ойын құрылғылары қойылды. Есік алдында абаттандыру жүргізіліп, жедел жәрдем, төтенше жағдай көліктері емін-еркін кіріп шығуына жағдай жасалды. Бұл бағытқа 600 миллион теңгеден аса қаражат жұмсалған. Жалпы ауданда жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 54 жоба іске асырылуда. Олардың жұмыс барысы аудан әкімінің тікелей бақылауында. Мамандардың айтуынша, жоспарланған жобалардың жартысынан көбі аяқталып, қолданысқа беріліп жатыр. Мадина Берқызы, Абзал Нүсіпов, Жетісу телеарнасы, Сарқан ауданынан. Мемлекеттік бағдарламаның маңызды бағыттарының бірі әлеуметтік мәдени нысандарды қайта қалпына келтіру. Дәл осы мақсатта облыста 41 білім ғимараты жөндеуден өтіп жатыр. Орта оқу орындары, жатақханалар мен балабақшалардың күрделі жөндеуіне 18 миллиард теңгеден аса қаржы бөлінген. Мемлекеттік бағдарлама аясында жөндеуден өтіп жатқан нысанның барлығы жыл соңына дейін қолданысқа беріледі. Күрделі жөндеуден өтіп жатқан ғимараттың бірі Талдықорған агротехникалық колледж жатақханасы. Қазір ішкі жұмыстары ғана қалыпты. Бір айдан кейін толық аяқталады. 52 адам жұмылдырылған, оның ішінде 18-і ДКЗ бойынша, дорожный карта бойынша. 70% жасалды, ішкі жұмыстары қалды. Ішкі ағарту жұмыстары, кафельмен төсеу, сондай жұмыстары қалды. Жатақхана қолданысқа берілген соң студенттердің көз қуанышына айналмақ. Себебі енді әр қабаттағы душ бөлмелері, киім жуатын орындар мен ас үйлер білімгерлер үшін мүмкіндігінше ыңғайлы болмақ. Студенттердің тезірек жатақханаға келгендерін күтіп жүрміз. Мұнда бәрі толығымен жаңарды. Қуантарлығы бірінші қабатта мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған бөлмелер бар. Бұрын соңды ондай болмаған. Сонымен қатар жобалық сметалық құжаттама бойынша кір жуатын, кептіру, үтіктеу бөлмелер де қарастырылған. Ал Мойнақ ауылындағы орта мектептің құрылыс жұмыстары 95%-ға аяқталыпты. Білім ордасының күрделі жөндеуіне 387 миллион теңге қаражат жұмсалған. Бағдарлама аясында 22 адам жұмыспен қамтылыпты. Кәріз жүйесі, желдету жүйесі және де су жүйесі толық ауысты. Қазіргі кезде мектептің ішінде айтарлықтай өзгерген. Мектептің іші жылы, жарық. Тағы да бір айта кететін нәрсе ол күрделі жөндеудің жобасымен мектептің ішіндегі жылу жүйесі де ауысты. Жаңадан пеш қойылды, сұйық отынмен жанатын. Бүгінгі күні облыста 26 нысанның құрылыс жұмыстары толық аяқталған. Дәл осы ғимараттардың жұмысы басталған күннен бері жергілікті 2000-ға жуық адам жұмыспен қамтылыпты. Республикалық бюджеттен 18 миллиард теңге қаржы бөлінді.
оның ішінде 29 мектеп, 3 балабақша, 2 колледж, 5 мектептің спорт алаңдарын жөндеу жұмыстары және 2 мектептің газдандыру жұмыстары енгізілген. Барлығы 11 миллиард 638 миллион қаржы игерілді. Қалған нысандардың жұмыстарын жыл соңына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Келер жылға да жоспарлар аз емес. Мәселен, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасымен 6 орта мектептің құрылысы жоспарланған. Тек олар 3 ауысымды мәселесі бар аудандарда бой көтермек. Рахат Рахмыжанов, Алексей Цой, Нұржан Мұханов, Әсет Түйсенбек, Жетісу арнасы. Айта кетейік, жұмыспен қамту жол картасы аясында қазірге дейін облыс бойынша 18245 жұмыс орны ашылып, 16676 адам екі қолға бір күрек тапты. Оның 8665-і арнайы орталықтар арқылы қабылданған. Мемлекеттік бағдарлама бойынша бүгінгі мәлімет осы. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.